Қала әкімі Әліпбек Өсербаев, Түркістан қаласы прокуроры Махат Зулпухаровтың қатысуымен 2015 жылдың құқықтық және құқық бұзушылық есебі талқыланды. Жылдық есеп бойынша біршама өзгерістер болғандығын, сонымен қатар қалалық полиция бөлімшесінің жаңа басшысы Әбусерік Медетовті атап өтті. Облыс әкімінің қаулысы бойынша алдағы уақытта әр 6 ай сайын полиция бөлімшесі қала әкімдігіне есеп беретіндігін хабарлады. Баяндамашыларға да сөз кезегі беріліп, жылдық қорытындылар тыңдалды. Қала көлемінде орын алған ауыр және аса ауыр қылмыстардың жалпы саны алдыңғы жылы жүзеру фактіден есеп беру жылындағы 184 фактіге көбейгенімен олардың жалпы ашылу деңгейі біршама жақсарғандығы, яғни 2014 жылы 72.3%-дан 2015 жылғы 72.7%-ға, сонымен қатар оның ішінде ауыр қылмыстардың ашылуы деңгейі 71.8%-дан 72.1%-ға дейін көтерілгендігін айтуға тұрады. Бірқатар аса ауыр қылмыстардың түрлерінің ашылу деңгейлерінің жоғарылауы, оның ішінде кісі зорлау қылмыстары 66.7%-дан 90.0%-ға, қарақшылық 69.2%-дан 100.0%-ға, бөтеннің мүлкін ұрлауға байланысты қылмыстардың 40.0%-дан 45.7%-ға, әсіресе пәтер ұрлығымен байланысты қылмыстардың 62.5%-дан 63.6%-ға, сонымен қатар қорқытып алу қылмыстары 50.0%-дан 100.0%-ға, алаяқтық қылмыстары 78.9%-дан 87.5%-ға дейін көтерілгендігін жұмыстарымыздың оң нәтижесі деп санаймыз. Тыңдалған есеп қорытындысы бойынша қалада тәртіп бұзушылық біршама азайғандығын аңғартты. Қала басшысы бұдан біршама өзгерістер күтетіндігін айтып, ескертпелер де берді. Қала прокуроры Махат Зулпухаров қоғамдық құқықтық жол тәртібінің бұзылмауын, одан бөлек әр бөлім басшысы өз қызметін жауапкершілікпен орындалу керектігін сөзінде атап көрсетті. Ішкі істер министрінің бұйрығын талап бойынша бір жылдың көлемінде барлық жаңағы үйді аралап шығу керек. Ол жерде кім тұрады, кіммен тұрады, кім келіп, кім кетеді. Білмейді оны, біреу істеген жоқ қой, кабинетіне шығып қойды ғой. Қолында картасы бар, қазір бар еді, біреуінің қолында картасы жоқ. Талдау жасаңыз, 2-3 көлемде, кемінде, сол ұшасы қойын отырған жерінде қандай қылмыс орын алды, жылдан жылға нәтижесін көріңіз. Егер жылдан жылға сол қылмыс өсе берсе, ешқандай нәтиже болмаса, ол отырған учаскелік полиция сол орында отыра берді, ары қарап ешқандай нәтиже болмайды. Диляфруз Ахмедова, Надыр Мақсұдов, Тұран, Түркістан.